Жастар жылына байланысты Өлікөл ауданында жас кәсіпкерлерді қолдау жүйелі жолға қойылмақ. Мұнда жұмысы жастарға еңбек нарығында сұранысқа ие қосымша мамандық беруге қолайлы жағдай жасалған. Соңғы жылдары Өлікөл ауданында шағын және орта бизнеспен айналысуды көздеген тұрғындардың қатары көбейе түскені байқалады. Олардың біразы мал шаруашылығын дамытуда. Кәсіпкерлердің жергілікті бюджетке қосып отырған үлесі де қомақты. Өлікөл ауданы бойынша қазіргі таңда бүгінгі текті 1850 шағын орта бизнеспен айналысатын кәсіпкерлер тіркеуде. Соның ішінде, оның ішінде бөліп айтатын болсақ, қазіргі таңда 1300 шағын орта кәсіппен айналысатын болса, 400-ге жуық адам шағын шаруа қожалықтарымен айналысуда. Өлікөл ауданы бойынша 55 шағын кәсіпкерлік оқуды бастаумен оқитын болса, сол жылдары, былтырғы жылдары 58 адам сол кәсіпке қолын жеткізіп несиелер алып жатса, биылғы жылы 60-ға жуық адам оқып, қазіргі таңда 11 жоба ұсынылып отыр 41 миллионға. Әсіресе биыл аудан аумағындағы жас кәсіпкерлерге қамқорлық ерекше. Олардың жеке кәсібін ашып, тұрмысын жақсартуына мүмкіндік жасалған. Бұл біздің оларға жастар жылына байланысты жасап отырған көмегіміз, дейді аудан басшылары. Бастау бизнесті оқып жатқандардың 30% үлесі жастар деп толық айтуға болады. Қазіргі таңда үкіметтен өте қолдаудың бір жағымды жаңалықтары, міне қазіргі таңда әрбір ауылдарға грант дейміз, мынау кепілсіз және де қайтарымсыз несиелерді беруі Қостанай облысы бойынша әр аудандарға жоспары берілген. Сол мақсатта Әулиекөл ауданы бойынша қазіргі таңда осы бүгінгі текті 7 ұсыныс түсіп отыр. Оның ішіндегі үлесі 15% жастар құрап отыр. Жастар дегеніміз қазіргі таңдағы міне 29 жасқа дейінгі жас кәсіпкерлер. Қазіргі таңда міне 19-22 жасар, оның барлығы өзімізге қуантарлық жағдай. Мұндағылар бұрын жұмыссыз жүрген жастардың еңбек нарығында сұранысқа ие қосымша мамандық алып, жұмысқа орналасуына да қолайлы жағдай туғызған. Алдағы уақытта олар да аудан экономикасын өркендеуіне өз үлестерін қоспақ. Бауыржан Қасымхан, Қабылхат Сейдахмет, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.